Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, әдеттегідей, Белзон. Достар, бүгін бізде қызықты видео. Ал сіздер видеоның тақырыбынан көріп тұрғандай, бүгін бізде Кинетика серверіне обзор жасаймыз. Ал сіздер мені қолдап, лайктарыңызды басып, комменттарыңызды жазып отырыңыздар. Ал мен қызықты видеома кеттім. Ал, достар, біздің видеомыз басталды. Міне, спавн мынандай. Мына жақтан шығамыз, сосын мына жақта, ну, короче, әдемілетін. Мына жақта донат кейс, мына жақта префикс кейс, короче, мына жақта мане кейс, мына жақта лесоруб, сосын мынандайлар ғой, короче, булыжникпен ағаштарды мынаған өткізіп, ақша аласың, ақша жинайсың ғой, сондай. Короче, бұл жақта не жоқ, короче, магазин жоқ. Магазин сатып алу үшін, ой, ё, қатып кетті ғой. Короче, шоп деп жазу керек. Ой, ё, қуып жатыр телефон. Міне, шоп деп жазамыз да, мына жақта заттарды аламыз. Донат, РП дегендер, короче, топ убийца, топ смерти дегенді. Сосын мынаған қарап жазамыз, сосын кім тұрғанын білеміз. Короче, мына жақта зачаровать етеді. Енді мына жақта не бар тағы? Сосын мына жақта, негізі, мына жақта адамдар пвласады көбінесе, бірақ ПВП бар да мына жақта, бірақ пвласады, білмеймін енді. Ал, короче, барып, короче, ой, тілім шатасып кетті уже. ПВП бару үшін барып ПВП деп жазамыз. ПВП, міне, міне, мынандай ПВП бар. Міне, өте күшті ПВП. Былай мінетіні бар, осы жақта төбелесесің әйтеуір енді. Достар, видео шығармалы көп болды, сондықтан кешірім сұраймын сіздерден. Ал алдағы уақытта өте қызықты видеолар шығады. Короче, өте қызықты видеолар шығады. Ал көп видео шығу үшін сіздер, короче, менің қолдауларыңыз керек. Короче, қатып жатыр интернет па, әйтеуір телефон ба, қатып тұр менде. Міне, енді варп сумоға барып көрейік. Варп сумо деп жазамыз. Сумоға бару үшін өте мынандай кварцпен, мынандай блоктан жасалған кирпич, бір нәрсе. Короче, міне, өте әдемі үйлесіп тұр. Міне, мынандай ақ. Короче, мына жақта бірақ ПВ қосылып тұр мына жақта. Ал мына жақта ПВ бәрінде, мына жақтың бәрінде ПВ қосылып тұр. Мына, короче, мынандай, мына жерде, мына жерлерде. Ал мына жақта ПВ қосылып тұрған жоқ. Достар, алдағы уақытта, сосын алдағы уақытта бізде сериалдар шығуы мүмкін, ауылдағы өмір или бомж өмірі деген сияқтылар ғой, сондайлар шығуы мүмкін. Сосын алдағы уақытта кланда адамдар жиналса, КВ өту, КВ видео шығаруымыз мүмкін или тренировка видео шығаруымыз мүмкін. Сондай видеолар шығарамыз әйтеуір. Ал енді варп, енді не бар тағы? Короче, дым жоқ. Сосын, достар, донаттың бағасын көру үшін қазір донаты деп жазамыз. Короче, сосын не болды менде? А, жоқ, короче, міне, список привилегия дейді. Вип 80 теңге, креатив 180 теңге, лорд 480 теңге, админ 980 теңге, квант 1980 теңге. Куин мен королева қыздарға тегін беріледі. Енді осы тегін береді қыздарға, бір жақсысы. Міне, активта нормально, бәрі ойнайды. Осы жақта пвласады көбінесе. Көбінесе адамдар пвласады бұл жерде. Міне, мына жақта пвласады, осы жақта. Короче, Қызық сервер, кіріңіздер. IP порт описанияда или комментарияда қалдырып кетемін мен міндетті түрде. Мына жақта читер ма, бір нәрсе, біреу жүр әйтеуір. Сосын, достар, Кастигс кланға кіргілеріңіз келсе, «Новый клан в МКП» деген видеоны қараңыздар. Суда, короче, жазылған қалай кіру керектігін. Ал енді сіздермен болған мен, Белзон. Ал давай.